Алматы қаласының Бостандық ауданы нөмірі 2-ші сотының судьясы Сырлыбаев Қанат және Қызылорда облысы мамандандырылған аудан арылық экономикалық сотының судьясы Ғалымжан Бекмамбетов теріс қылықтары үшін қызметінен босады. Тақауда президент Қасым-Жомарт Тоқаев осында жарлыққа қол қойды. Мемлекет басшысы Астана мен Алматы қалалары сондай-ақ екі облыстың сотында да кадрлық өзгерту енгізді. Түрлі себептерге байланысты Қостанай облысы сотының төрағасы Астанадағы кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы және қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы қызметінен босатылды. Бұдан бөлек президент жарлығымен Астанадағы мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы болып Мәрлен Бекетов, ал Ақтөбе қалалық сотының судьясы болып Марал Омарова тағайындалды.